Ассаламу алейкум, эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Дәстеп бағдарламамыздан орын алған хабарлардың қысқаша мазмұны менен танысып алын. Хабарыңыз бар, осы жылдың 19 октябрь күні президент басшылығында 2021 жылға мөлшеленген мемлекеттік бюджет параметрлерін додалауға бағышланған видеоселектор мәжлісі болып өткен еді. Онда мемлекетіміз басшысы бюджетті ісілеп шығуда жергілікті кеңеслердің уәкілдіктерін еледе күшейту зәрлілігін атап өтті. Осы вазипалардан келіп шығып, Қарғалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесінде мәжіліс болып өтті. Сыр емес адамлар арасында бюджеттің пұллары қайқа кетіп атыр деген ғап сөзлер болады. Мәкемелерге бұл сорау берілсе, финанс министрлігінен пұл алу қиын деген жуапты бере тұғын еді. 2020 жылдан басылап болса, бұл тәртіп өзгермейді. Анығырағы қайсы тарауға қанша қаржы ажыратылғаны, тек қана тарауда емес әттегі қайсы мәкемеге қанша берілуі, һәм неге сарплануда ашық айдың көрсетілуі жолға қойылмақта. Яғни мемлекеттік бюджетті тасдиқлауда жайметшілік қадағалауды орнату системасы әрекетке енгізілді. Өзбекстан Республикасы Олий Мәжлісі Сенаты көрсетпесіне муапық, Қарағалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесінде өткерілген нәубеттегі мәжлісте 2021 жыл үшін Өзбекстан Республикасының мемлекеттік бюджеті хақындағы нызам жойбары додаланды. Өзбекстан Республикасы Олий Мәжлісі Сенаты, Финанс министрлігі, Қарағалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесінің комитетлері, тиісті министрлік кәмшөлкен басшылары, сондай-ақ район һәм қала студияларында халық депутатлары район қала кеңеслерінің тұрақлы комиссияларының басылықлары қатынасты. Мәжілісті Олий Мәжлісі Сенатының ағзасы Ұлықбек Жалменов алып барды. Нызам жойбары бюджет кодексінің 83-ші статьясына муапық істеп шығылған 18 статьядан һәм 10 қосымшадан барады. Соны айтып өту керек, макроэкономикалық саясаттың 2021 жыл үшін тикарғы жөнелістері һәм көрсеткіштері келесі жылда да коронавирус пандемиясы дауам етумен байланысы болған болжаулардан келіп шығып қалыптастырылған. Бұнда тикарғы тавар макроэкономикалық тұрақлықты сақлап қалуға, экономикалық өсім пәтін 5%-ден жоғары болуын тәмелеуге қаратылады. Келесі жылда мемлекетімізде жалпы ішкі өнімнің көзделген өсу пәтлері санатта істеп шығаруды 5,8%-ке, қызметлер тарауында 6,4%-ке, ауыл қожалығында болса 2,7%-ке өсуі есабынан тәмелленуі прогноз етілмекте, деді тарау қызметкерлері. 2021 жыл үшін мемлекетлік бюджет дараматлары 147 триллион сом етіп белгіленбекте. Мәжіліс күн тәртібіндегі мәселе бойынша депутатлар тарапынан пікір һәм ұсыныслар білдіріліп, сұрауларға жауаптар берілді. Мәжіліске Қарағалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесі басшылығының орынбасары Атабек Давлетов қатынасып, жергілікті бюджеттердің орлануы үстінен депутатлық қадағалауын әмелге асыруда еле толық пайдаланылмаған имканиятларды іске салу, бюджет қаражетлерінің ашықлығын тәмелеуде депутатлардың белсенділігін күшейту зәрлігі бойынша көрсетпелер де берді. Алдылары іспілермен боламан деген инсан жұмыс басылауы үшін шараят іздеп жуыратығын болса, енді істің көзін таныған инсанларды іздеп табу мәселесі тесілі тарау қанегелеріне уазипа етіп қойылмақта. Бұл бағдардағы пікірімізді хабаршымыз Тақтакөпір районы мысалында дауым еттіреді. Істің көзін таныған инсан бар екен, оларды іздеп табу, жұмыс істеу үшін көмектесу керек. Сонда ғана ең алыс ауылдық аймақлар рауажанады. Ішкі базарларымыз толы, арзаншылық, әттегі экспорт етуіміз үшін да қолайлы шырайатлар жаратылады. Президентіміз әрбір шығып сөйлеуінде істерменлікті рауажандыру керекілігін инвесторлар тауып, оларды өзіміз жасап отырған аймаққа тарту лазымын айтудан тоқтамайды. Бүгін алыс Тақтакөпір районында да халықтың бәндлігін тәмелеу үшін істерменлікті рауажандыру, инвесторларды кеңінен тарту мәселесі басылы орынға шыққан. Өзбекстан Республикасы президенті Қарғалпақстан Республикасына 2020 жыл 2 октябрь күні келген ташрифінде Өзбекстан Республикасы президент жанында бизнес омбудсманға бірқатар тапсырмаларды беріп кетті. Яғни Қарғалпақстан Республикасында 3 районға, Бозатау, Шоманай, Тақтакөпір районларында іспеменлікті рауажландыру, өрдегі іспеменлердің машқаласын шешу, қандай машқалар бар екен анықлау бойынша анық тапсырма беріп кетті. Осы тапсырманың орлау мақсетінде біз қазір Қарғалпақстан Республикасы Тақтакөпір районына келіп, ерде іспеменлік субъектілермен ұшырасып,
олардың машқаларын шешу мақсатында районлық мекеме һәм қарханалар жинағанбыз. Бұл жерде орында шешілетін мәселелер орында шешілді. Қалғанларын есе біздер белгіленген міндеттің ішінде көріп шығамыз. Яғни біздердің алдымызға қойған мақсатымыз бұл іспермен субъектілеріне жәрдем беру, олардың машқаларын шешіп, іспермендіктің раужланып кетуіне әрекет етеміз. Районда өткелген нәубеттегі мәжілістің де тикарғы мақсеті жергілікті халықтың жұмыссыз қатламын бәнт ету, оларға қолайлы іспермелік орталығын жаратып беру, жеңілдетілген кредитлер ажыратуға бағдарланды. Әлбетте, бүгін Тақтакөпірде шаруашылықты, құшшылықты, құлласы ауыл қожалығының барлық тармақларын рауажандыру үшін толық шарайатлар бар. Солықтан бұл бағдардағы жұмысларды тыбардан шетте қалдырмастан жаңа басылама менен келген ауыл пұқараларына кредит ажырату, олардың басылмаларын әмелге асыруына көмектесу керекілігін мәжілісте тиісті қанегелерге уазипа сыпатында жүкледі. Ішкі істер, махалле һәм шаңырақты қолдау-қуаттау министрліктері менен біргелікте өткізілген семинарға Мойнақ районының ауыл һәм мақам құралар жиылары қызметкерлері қатынасты. Онда Тикарнан Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жыл 18 февральдағы жәмиетте социалдық ағартушылық орталығын кеңейту, махалле институтын еліде қолдау-қуаттау һәмде шаңырақ аял қыздар менен ісілесу системасын жаңа дәрежеге алып шығу ілажылары хақындағы пәрманының атқарылуын тәмейлеу, сондай ақ бұқаралар жиылары қызметкерлері іскерлігін нәтижелі шөлкемлестіру мақсатында алып барылып отырған жұмыстар һәмде алда ісленуі тиіс уазипалар додаланды. Яғни махалле жиыларында жұмыс жүргізу тәртібі, административлік хуқи хужетлер менен ісілесу, номенклатура бойынша талаплар һәм арнаулы дәптерді алып бару бойынша түсініклер беріп өтілді. Ішкі істер, махалле һәм шаңырақты қолдау-қуаттау министрліктері менен бірге жүргізілген семинарға Мойнақ районының ауыл һәм мәкен құралар жиынлары қызметкерлері қатынасты. Онда Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жыл 18 февральдағы жәмиетте социалдық ағартушылық орталығын кеңейту, махалле институтын және де қолдау-қуаттау, һәмде шаңырақ, аял қыздар менен біргелікте ісілесу системасын жаңа дәрежеге алып шығу ісілажылары хақындағы пәрманының атқарылуын тәмейлеу, сондай ақ бұқаралар жиынлары қызметкерлері іскерлігін нәтижелі шөлкілместіру мақсатында алып барылып отырған жұмыстар һәмде алдағы ісленуі тиіс уазипалар додаланды. Яғни махалле жиынларында жұмыс жүргізу тәртібі, административлік хуқи хужетлер менен ісілесу бойынша топламлар һәм арнаулы дәптерлерді алып бару бойынша түсініклер беріп өтілді. Біздің районымызда 11 махалле бар. Осы семинарға 11 махалленің қызметкерлері толығымен қатынасып, өздеріне керекті болған жұмысларды алып бару, іс қағаздарын жүргізу, құжаттарды толтыру бойынша жүдә бір жақсы түсініктер алдық деп ойлаймын. Міне осы семинарды сонша Ташкенттен келіп, әзірлігімізден келіп, семинарды шөлкілместірген басшыларымызға үлкен миннеттаршылық білдіремін. Тарау қызметкерлерінің біргелікте жұмыс алып барулары нәтижесінде мысал етіп айтатын болса, Қазақ-Дария ауыл пұқаралар жиын аймағында жыл басынан берлі жинаят жүз бермеген. Семинар барысында қатынасушыларда алған білім һәм тәжірибелерімізді әмелде қолланып, келешекте махалле белсенділігін асырып, аймақ тұрғылары тұрмысын терең үйреніп, келіп шыққан машқалаларды өз уақытында ұнамлы шешім табуда қызмет ететінін білдірді. Бұнда біздерге кітапларды қалай жүрту керек, жұмыстарымыз бойынша анық түсініктер берді. Міне соған байланысты біздер бұдан кейін осы семинардан алған білім һәм көнікмелерімізді келешекте жинаят һәм қозғалыстардың алдын алуда, бұдан басқа да бұқаралармен істесуде өз нәтижесін береді деп ойлаймын. Әлбетте аймақтардағы жұмыссыз аял қыздар, жастар, тынышсыз шаңырақтар менен бірге ісілесулерді жолға қойылса ғана махалленің абаттылығы һәм қауіпсіздігі тәмейленеді. Семинарда қатынасушылар өздерінің пікір ұсыныстарын білдірді һәм уазипалар белгілеп алды. Тарау уәкілдері сондай ақ район аймағындағы бірқатар ауыл һәм мәкен құралар жиынларының жұмыстарын үйренді һәм хужетлер менен ісілесу бойынша методикалық көрсетпелер берді. Арал һәм Үштай ауыл құралар жиынының профилактика инспекторларына Өзбекстан Республикасы Ішкі істер министрлігі тарапынан компьютер топламлары тапсырылды. Октябрь дүнияның бір қатар мемлекетлерінде инсульт кеселігіне қарсы күресу күні сипатында белгіленеді. Ми тамырларында қан айланысының өткір бұзылуы менен өтуші бұл кеселіктен әр жылы дүния жүзінде миллионлап адамлар өмірден өтеді. Әсіресе бүгінгідей пандемия шарайатында инсультке қарсы күресуге талап әр қашанғыдан да жоғары. Сәне мұнасибетіменен хабаршымыз Хамида Султамұратова репортаж дайырлады.
Тұрмысымызда көп естеміз, кімнің дұр жағыны инсульт болып қалыпты, оң тарапы ямаса шеп тарапы әрекетсі жағдайда екен деген мағлұматларды. Шынында да, тәжірибелі шпакерлердің айтуынша, инсульт кеселігінің ауыр өтлесіп кетуінің нәтижесінде адам хәттен майып болып қалуы да мүмкін екен. Осы орында инсульт хақында қысқаша мағлұмат берсек, бас миде қан айланысының өткір бұзылуы нәтижесінде кеселік ошақлы ямаса ұлума неврологиялық белгілердің пайда болуыменен өтеді. Қан тамырларының ішлері тығылып қалуы, ямаса қан басымы көтерілген уақытта ми тамырларының жыртылып кетуі нәтижесінде адам инсульт болып қалады екен. Хош, инсульт өзі қандай кеселік, оның келіп шығу себептері қандай? Бұл сұрауларға республикалық көптармақлы емлеухананың тәжірибелі шпакерінен жауап аламыз. Инсульт кеселігі өткір түрде бас қан айналысының бұзылуы болып, тозақтан пайда болады. Характерінен сондай. Себептері бұл факторлары қан басымының көтерілуі, диабет, жүрек, ішемек кеселіктері, қан кеселіктері, сондай-ақ алкоголизм, курение, һәм соңғы уақытта міне инфекцион кеселіктердің бірі болып отырған, дүниежүзілік пандемия болып отырған COVID-19 есептеледі. Бұл екі түрге бөлінеді, яғни ішемек бас ми қан айналысының тұтылуы, я болмаса тамырлардың тығылуынан есептеледі. Себебі бас миының қанмен тәміленуі екі қан тамырымен барады. Бірі ұйқы артериясымен, яғни бас миінде алдыңғы орта бас ми қан айналысын тәміледі. Һәм арқа тараптан омыртқа бағанасынан барып, омыртқа артериясы мидың артқы бас ми қан артериясын қалып басымен қанмен тәмілейді. Шықалықты солардың ішемек түрде қан тамырларының бұзылуының есебінен ішемек түрде кеселдіріп инсульт пайда болады. Екінші түрі бұл геморрагик түрі есепланады. Бұнда бас миының тамырларының қан тамырының жарылуынан келіп шығады. Яғни геморрагический инсульт. Қан басымы, қантлы диабет, жүрек ішемек кеселдігі бар науқастар жылына, яғни 6 айда бір мәрте көріктен өту керек. Соңғы шығып отырған инструменттердің бірі мына компьютер томография бар, магнит резонанс томография бар, бас миын көретін аспаптар арқылы анық диагностика қылуға болады. Мағлұматтарға қарағанда инсульт кеселігіне хайаллардан көре ер адамдар көбірек шалынады екен, ал науқаслық зиялы әдетлер менен шұғылланушыларда, анығырағы спиртлі ішімдіктерді ішу, тұрақлы шылым шегушілерде ауыр өтеді екен. Ал физикалық әрекеттің жүді кем болуы инсультке шалынудың және бір жолы болып табылады. Қазіргі күнде республикалық емлеухананың неврология бөлімінде әйне осы кеселікке шалынған инсанлар тұрақлы емленіп келеді. Тәжірибелі шпакерлердің жәрдемі менен хәттегі ауыр ауыл алда келген инсанлар да шпа тауып атырғалығын атап өтуіміз орлы болар. 2016 жылы жығылдым. Тап алдың уақытылым төмінеді. Құдайға шүкір қазір жақсымын. Қазір енді жүріп көрдің алдынан енді. Бүгінгі пандемия жағдайында инсульт кеселігінен сақлану зәрур дейді шпакерлер. Себебі қосымша науқасылығы бар адамлар жұқпалы инфекцияға қарсы күресуде әзілі кетеді екен. Солай екен, өзіңізді әм жақыларыңызды бұл кеселіктен сақлауыңызды бізде ұсын сетеміз. Бұндан екі ай алдын іші топар уәкілеріменен Кегейлі районында болғанымызда көп қабатлы үйжайлардың күз қыс мәусіміне таяр емесілігі, үйлердің сыртқы фасадлары оңауды талап етіп тұрғалығы, әмі түрлі шығындылардың тәртіпсіз жайласқалығы, үй әтрапларын абыдымластыру керекілігі туралы айтып сынға алған едік. Қыс мәусімі алдынан және бір мәрте Кегейлі районында болып, міне осы көп қабатлы үйлердің жағдайын үйрендік. Айтарлы тәреп сонда үйжайлардың атрапында өзгерістер көзге тасланарлы жағдайда. Қарақалпақстан республика үй-жай коммуналдық қызмет көрсету министрлігі қызметкерлері тез арада өздеріне тиесілі болған бұл объектілерде болып, сынға алынған жұмысларды қыс маусымы алдынан орылауға кіріскен. Нәтижеде көп қабатлы үйлердің сыртқы фасадлары қайта оңланған, әрбір подъездге заманауи есіктер орнатылған, үйге алып барушы кіші жолдарға бетон қапламалары жатқызылған, балалар майданшалары құрылып, осы жерде жасаушы тұрғындар үшін бірқатар қолайлықтар жаратылған. Басысы, бұл істердің орылғанлығынан құралар міне тар болмақта. Домларымыз жақсы болып атыпты, бұрынға қарағанда. Бұрын ремонтсыз болып тұрып еді, қазір жақсы болып атыпты.
баслары шипырлы, жауын өтетінеді, хазы заманауғы түрде шипырланып, сыртлары ремонтланып, таза ескілер, замоклы ескілер құрылып атыпты, неке асфальт нелер құрылып атыпты, емін еркін тойларымды бере-береміз, балларымыз арқайын кіріп шығады, бұрынна ішке жауын өтіп кіріп кететінеді, әзімна асфальтларды салып, жақсы қылып беріп атыр, неке плашатқы құрып беріп атыр балларымызға, жақсы ойнап атыр плашатқыде, бұрынғыдан көп жақсы. Төрт домның там қысымына шифрлап, фрот-мәселемен қапылау жұмыслары істелді. Төрт домның алдына бетон қапылама тұратуар пиядалар жүліктесі істеліп шығылды. Төрт домның алдына балалар ойна майданшасы құрылды. Бұндан басқа да тұқараларды мұражат декарында үш домның фасадлары боялып, темір есіклері орнатылды, подъезд қысымлары ремонтланып, күз қысымы өзіне таяр халатына келтірілді. 2021 жылға бір алты домның там қысымына шипырлау жұмыслары қалып тұрды, бұдан дәстүрі кіргізіліп қойылған, бұдағы десе 2021 жыл қаммесін өз қысымына өзіне тайырлау бойынша барлық жұмыстар орылынан 100% тайын болады. Кегейл районындағы көпқабатлы үй-жайларда жасаушы бұқаралардың ендігі машқаласы шығынды таслау урналарын таза аймақ қызметкерлері өз уақытында босатып тұрса, ямаса сұйық шығындыларды төгу орнын ісілеп беруді шөлкеместірсе екен деген. Біз тиісті тарау уәкілдері бұл ісілерге бейпар қарамайды деген үмітте қаламыз. Біздің қасиетлі теберік жұртымыздың қайсы бір орнын алып қарамайық, оның өзіне тән болған өзгешеліктері бар. Әсіресе ескінің көзін көрген, әзіргі дәуірде де рауажануларға хақиқи бағдар алған республикамызда белгілі районлардың бірі болған Беруниді айтып өтсек болады. Районның бүгінгі ымканиятларына арнап өткелген пресс-тур әзіргі репортажымызда. Бүгінгі режелер, анық мақсетлер, келешектегі ымканиятлар халқына зерінде. Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесі Беруни районы хәкімлігінің басламасы менен қалаба қабар құраллары уәкілері қатынасында өткерілген пресс-тур ұсылай аталды. Ондағы басылы мақсет районның экспортлық потенциалын көтеруі, туризм секторын жолға қою, район халқының тұрмыс жағдайын жақсылау бағдарындағы істері, аймақтағы жүргізіп отырған құрылыс һәм абадаластыру жұмыстарына гуа болып терең тәсір алудан ібарат болды. Сапар төменгі Амударя биосфера резерватындағы қолға алыныватырған істерменен танысудан басланды. Резерватта бұқара сулары һәм басқа да қызыл кітапқа кірген, бас саны азайып баратырған хайуанат һәм өсімдіклер дүниясының бірнеше түрлерін сақлап қалудағы істердің куәсі болынды. Сондай-ақ резерватта шөлкеместірілген музей де тамашаланды. Пресс-тур қатынасушыларының кейінгі сапары Султан Уайс баба тарихи зиярат орны болды. Бұл зиярат орнына тек өлкеміздің емес, ал қоңсылас қолайатлардан да әр күні жүзлеп зияратшылар қадем қояды. Бұл жерде пресс-тур қатынасушылары зияратшылар үшін жаратылған ымканиятлар өзіне тән болған тарихы соңғышылардағы абадаластыру жұмыстары менен танысты. Беруни районы біз білеміз, республикамыз байрағында сәулеленген 5 жұлдыздың бірі есапланады. Бұл жерде үлкен-үлкен тарихи қалалардың бар екенлігін, үлкен ұламалардың жетілісіп шыққанлығын біз бүгінгі пресс-конференция, пресс-тур арқылы танысып көріп отырмыз. Әлбетте келешекте біз ғалаба хабар құралылары, баспасөз, ұлыма журналистер жамааты өздерінің бүгінгі пресс-тур арқылы танысқан барлығы түсініктерін байытып, кең халық жамиетшілігіне өздерінің журналистік көзқарасынан әулелендіріп халықтың туризмге деген мұнасебетлерін, олардың пікірлерін кеңейтіп, оларға қандайда бір туризм тарауына деген қызығушылығын қалыптастыруда өздерінің бар күшігерін қосады. Бүгінгі күнде туризм секторын рауажандыру арқалы мемлекет экономикасын көтеру мүмкін. Осы негізде Беруни районында да өзіне тән потенциал бар. Антик дәуірлерге тиісті болған онлап археологиялық тарихи естеліктер, ескі қалалар бұған дәлел. Олардың бірі сипатында пілқаланы айтып өтсек болады. Бұл жерде түрлі дәуірлерде археолог ілімпаздар қазу, ілми зерттеу жұмыстарын алып барған. Пресс-тур қатынасушылары пілқаланың қазіргі уақытқа дейін жетіп келген диуарлары оның бәлен саулатын көріп өзгеше тәсір алғаны анық. Әсіресе бұл жерге бірінші мәртебе келген көпшілік жас журналистер өздерін қызықтырған сұрауларын тиісті қанегелерге беріп жауаптар алды. 2020 жылда давлат рахбары президент Шавкат Мирзиёевнің ташрифі давамыда мана шу Берунидің 12,5 гектар майданыда
330 орынге мөлчерленген математика фаныге ұқсасаштырылген мәктап құрылышы, 60 орынге мөлчерленген болалар бақчасы құрылышы, ұнан ташқары IT-парк, мехмоханалар құрылышы, 2 қаваттан ибарат музей мәжмуасы құрылышы белгіленген. Нафақат бұй ерді Беруниның тарихы, бәлкі бүгіні, ертасы, келәжеге, умаман Беруни туманыге айт бар чанарсалар. Берунидаги тарихи жойлар, археологи қазылмалар нәтижесіде топылген топылмалар хам айнан музейден жой олады. Жүдеям кәтті тасуратларға еге болдық. Енді 2023 жыл, яни Беруни бабамыздың 1050 елге мөлчерленген таваллуд айомыда умуман бұйырның тамамыла яңгеча көрінішінің гуахы боламыз. Абу Райхан Беруни атындағы музей комплексі 10 гектардан артық майданды өзінде жәмлеген бұл көркен баққа кіре берсен-ақ қиябанның сұлу табиаты әрқандай инсанды өзіне тартады. Өйткені бұл қасиетті топырақта бабамыз Абу Райхан Берунидің естелігі қоным тапқан. Күннің екінші ярымында райондағы мәлімдеме ресурс орайының жаңа ымаратында республика министрлер кеңесі менен Беруни районы хәкімдігі шөлтеместіруінде пресс-конференция болып өтті. Онда жақын жылдар ішінде Беруни районында әмелге асырылған социал-экономикалық, құрылыс һәм абадаластыру, туризм секторын рауаждандыру бағдарындағы, сондай-ақ жастар тұрмысына байланысты мәселелер, әмде 2020-2021 жылдарда іске асырылуы лазым болған жобалар хақында қатынасушыларға мағлұмат берілді. Бір сөзбенен айтқанда, демек бүгінгі ережелер, анық мақсаттар, келешектегі мүмкіндіктер Беруниде көзге тасланады. Көз маусымының соңғы айы қыстың жақыласып қалғалығынан дерек бермекте. Бұнда қоралардың жылылыққа болған мүтәжілігі сезілерлі дәрежеде артқан. Тарау қызметкерлері бұндай уақытта әрбірімізді жылыту скенелерінен техникалық қағидаларға муапық пайдалануды мәслихат етпекте. Айрықша жағдайлар басқармасы қоралардың қауіпсіздігін тәмилеу мақсатында қазіргі уақытта тиісті тарау қызметкерлері менен біргелікте үгіт-насихат һәм түсіндіру жұмыстарын алып бармақта. Пайтақтымыздағы көп қабатлы тұрақ жайларды көзден өткеру барысында айрым бұқаралар тарапынан ітібарсыздықларға жол қойылып атырғалығы анықланды. Білесіз, көпшілік көп қабатлы тұрақ жайлар жылылық жеткеріп беруші орайлық қазанханаларға жалғанбаған. Нәтижеде болса, әрбір қожалық өз алдына жылыту үскенелерін орнатқан һәм бүгінгі күнге келіп 80%-ке жақыны осы тәрізде пайдаланбақты. Лекін олардың туыры орнатылғанлығы сондай-ақ талапқа жауап беретұғынлығына кім кепілілік бере алады? Әрбір морының қорылу тәртібінде 60 градустан кем болмау керек, 60 градусты болу керек. Оның морлары сол кезде оның тығылу несі артып кетпейді. Себебі егер 90 градусты болатын болса, іштен ыссы хава шығып, ол сыртта суық хавамен екеуі бірге араласу нәтижесінде ішінде нагарларды пайда келтіреді. Ол нагарлар ол моры шамалмен қимылдауы мүмкін, ямаса басқа да бір заттар орылып, әстен орылғанда іште нагар жиналып, түсіп бара береді, төмен қарай түсіп барып, 90 градус болып тұрған жерде бұл жиналып, топанып қалады. Ақыбетінде іштегі шыққан нагар жоғары қарай өтпей қалып, ішке угарды келтіріп шығарады. Іште угар бар екен білуімсің себебі, енді бір айрықша, бір кішкентай мысал ретінде бір айтып өтемін, шырпыны жағып, гарелікін жағар кезде шырпын жағып көрсе, шырпы егер хауамен қарай ішке тартылған жағдайда, онда ол тығылмаған мауыры деп басады. Ямаса екінші жағдайы бар, 90 градус болып тұрған жерде темірмен кітті ұрып көргенде дауысы белгілі болады да, дауысы. Таза турбаның, мор тығылмаған турбаның дауысы басқаша болып тұрады. Тығылып тұрған турбаның дауысы басқаша болып тұрады. Содан білуге болады. Тарау қызметкерлері ілажы дауамында өрттің келіп шығуының алдын алу һәм оны болдырма бойынша бұқараларға түсіндіру жұмысларын алып барды. Үйме үй жүріп жылыту үскенелерін көзден өткерді һәм нәтижеде бірқатар ітібарсыздықларды анықланды. Мысал үшін үй ішінің хауасын тазалап тұрушы вентиляция шахтасына айрым бұқаралар жылыту үскенелерінің морларын жалғап қойған. Бұның ақыбетінде төменгі һәм жоғары қабаттағы қоңсыларының жәбір көретұғынлығын ойлап та көрмеген. Оның ақыбетінде бұл өзін емес, жоғарыдағы үйлерге кесел зиянын келтіріп болса, себебі метелен шақта екінші тәжді, мысалы, екінші қабаттағы үйлер жалғанған болса, үшінші қабат, төртінші қабаттағы үйлердің метелен шақтасына шығып, оларға зиян келдіріп, оларды иіс газден зәһәрлендірудің ақыбетіне алып келеді. Ол үшін еш уақытта метелен шақтаға котел морлары, ысыту қазан морлары жалған болу керек. Бұл әрбір неде профилактика іс жұмыстарында түсіндіріп айтып барып жатырмыз. Тарау қызметкерлері тарапынан әйне Дәрбент мәкен бұқаралар жиынында үгіт-насихат жұмыстарының өткерілуінің және бір себептерінің бірі өткен жылы осы жерде жасаушы бұқараның газ иісінен зәһәрленуі болды.
уақиғаның жүз беруіне тек арғы себеп, яғни қол бала котеллардың көп қабатлы үйлердің дерлік 80% елі сол бұрынғы қол бала су пешлерінен пайдаланып отырғалығы, бұл өз кезегінде көп қабатлы үйлерде пайдалануға мүмкін еместігі, хамде бұлардың еледе сол хауа алмасу шахталарына жалғанып тұрғалығы анықланды, хам осы бұқаралар үйлерінде және электр тоқсымларының ашықлығы, сонда айрым үйлерде газ плиталар резина шлангпен пайдаланып отырғалығы анықланды. Сонымен біргелікте осы көп қабатлы үйлерде көпшілігі, яғни үйлерінде жоқлығы себепті көрудің имканияты болмады. Бұдан тысқары осы көп қабатлы үйлердің подвал чердаклар көзден өткізген уақытта подвалларында бұқаралар тарапынан әртүрлі тез жану қасиетіне ие болған материалдар жинап қойылғанлығы анықланды. Һәм бұны сапластыру мәселелері бойынша ұсыныстар берілді, һәм сапластыру ілдәжілер көріліп жатырды. Бұқаралардың көз қарасыменен әпуайы көрінген азғана әтібарсылық бақытсыз әдеселерге алып келуі мүмкін. Себебі, әрқандай келіп шыққан кеуілсіз жағдайды сапластырғаннан оның алдын алған абзаларақ, дейді тарау қызметкерлері. Әсіресе көп қабатлы тұрақ жайларда өрт келіп шықса, тек қана бір қожалықтың емес, бәлкім бірнеше шаңырақларға материалдық зиян, ең бастысы инсан өміріне қауіп екенлігін түсініп жетулері керек болады. Карантин талаплары жұмсартылғаны менен кеселі келе толық жоқ болып кетпеді. Архайлыққа берілмеуіміз керек. Өйткені атрапымызда вирусты жұқтырып, науқасланып атырған бұқараларды да ұшыратып атырмыз. Солықтан тұрмыс тәрізімізге айланып үлгерген нықап тағу, аралықты сақлау қағидаларын әр күні орылауымыз зәрір. Қоңырат районында өткелген рейд әләжларынан сөз етеміз. Кеселену жағдайлары бойынша әр күні дүния жүзілік статистикалық мағлұматларға әтібар қаратсақ, вирусты жұқтырғалар һәм өлімшілік алатларының көплеп ұшырасып отырғалығы ашынарлы. Дұрыс, бізде карантин талаплары біраз жұмсартылды. Солықтан болса керек, бұқаралардың архайлыққа берілу жағдайлары көп ұшырасып отыр. Милли гвардияның Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқармасы һәм басқа да тиісті тарау қызметкерлерінің қатынасуында Қоңырат районында түнгі рейд әжлары өткерілді. Өзбекстан Республикасы Милли гвардиясы, Қарақалпақстан Республикасы қорғау басқармасы, Қоңырат районының 2-ші айрықша батальон қызметкерлері тарапынан қазіргі күнде Қоңырат районында криминалмен ауыр болған махалаларда қызметкерлер қызмет алып бармақта. Солардың нәтижесінде соңғы 9 ай жұмағында Санат махалласында ешқандай жинаят жүз бермегені себепті ол Санат махалласы криминал махалалар қатарынан шығарылды. Көргеніңіздей, бипаруа бұқаралар ұшырасып тұрады. Нықап тақпастан әрекеттену, көпшілік болып топлану жағдайларының куәсі болдық. Жәмиетімізге инсаниятқа үлкен зиян келтіріп отырған коронавирусқа қарсы күресудің бірден бір жолы әпуайы ғана белгіленген талапларды орылау. Оларда рейд лажлары дауам етеді. Бізде әзірше осылар еді. Алдында хабарай жөндегі мағлұматлар менен танысың. Және жаңа хабарлар менен көріскенше, саламат болың.